Таусоғар қазақ мифологиялық ертегілері мен ежелгі эпос кейіпкерлерінің бірі. Таусоғардың азан шақырып қойылған аты Тәукен. Оның әке-шешесі қарапайым адамдар болған. Әкесі темір ұстасы, ал анасы тігінші. Ол туғанда аспанда алып жұлдыз пайда болған екен. Уақыт өте келе Таусоғардың анасы киім тігіп, әкесі бесік жасап шаршапты. Себебі тігіп берген киімі ертеңінде симай қалады екен. Таусоғардың бойы ұзын, күші көп азамат болып өседі. Күші соншалықты көп, үлкен тауды да көтеріп алады екен. Армысыздар әдебиет сүйер қауым. Бүгінгі міне біздің келесі кейіпкеріміз қазақ ертегілерінің мифологиялық кейіпкерлерінің бірі Таусоғар. Қазақтың көрнекті ақыны Жүсіп Қыдыровтың Таусоғар мен Нансоғар ертегісін сіздерге оқып бергім келіп отыр. Ертеде, ешкі жүні өртеде. Таусоғар деп кімді айтқан? Нансоғар деп кімді айтқан? Бойы көкпен таласқан, қап тауынан әр асқан, қара таудан бері асқан, жақсыларға жол ашқан. Жамандарға обастан төндіріпті қараспан. Сол алыпты атақты Таусоғар деп атапты. Тумай жатып қартайып, толмай жатып ортайып, білмей жатып марқайып, үлкен кесе жалпайып, кіші келсе шалқайып, жұмыс десе жантайып, жатады екен балпайып. Тамақ десен тәмпайып, қасық ала жүгірер, қос құлағы қалқайып, сол жалқауды атақты Нансоғар деп атапты. Міне, құрметті көрермендер, осындай керемет ертегі өлеңдерімізді Балдырған журналының 2017 жыл шыққан нөмір 3 басылымнан келіп оқуларыңызға болады. Біз сіздерді күтеміз.